біз студиямызға өнерде табысқа жетіп жүрген, спортта табысқа жетіп жүрген жастарды шақырамыз, насихаттаймыз, кішілер үлгі алсын дейміз, үлкендер мақтансын дейміз. Қош келдің, құттықтаймын. Дзюдодан Италияда өткен әлем чемпионатында еліміздің қоржынына жүлде салған дзюдошы боз кілемнің балуаны Шерзод Давлатов бүгін бізде қонақта. Тағы да қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум. Шерзод, қалың қалай? Қалай келдің? Осы 12-13 күні келдім деп отырсың Италиядан. Аман есен жетуіңмен, жеңісіңмен құттықтаймыз. Өзің әсеріңмен бөлсе ғой, медалің бізге бере сал. Таңшолпын бағдарламасын аттырып отқанымызға. Жарыс қалай өтті енді? Жарыс туралы айта кетсек, жарыс өте жақсы өтті. Бабымда бардық, бабыммен бірге бағымда жанды. Осылай бұйырғаны қола медаль болды, Аллаға шүкір. Қарсыластар өте қиын болды деп айтуға да болады. Қазір енді сіздің қарсыластарыңызбен белдескен видео көріністі көпшіліктің назарына ұсынсақ, бірнеше бізде бейне материал бар. Өзіңіз комментарий жасап отырсаңыз, құрметті Шерзод, нақ қарсыласыңыз кім, қай елдің балуаны? Бұл үшінші белдесуім венгриялық балуан. Бұлмен бір минут жобасында күрестім. Скален әдісімен таза жеңдім. Жалпы сіздер қарсыластар, осы салмақ дәрежесіндегілер, барлығыңыз бір-бірлеріңізді жақсы танитын шығарсыздар. Иә, әрине, рейтингте жоғары тұрған балуандарды өте жақсы таниды, зерттейді, күресін қарайды. Бір емес, бірнеше рет белдескен боларсыз, иә? Иә, өте көп белдескен балуандар да бар, иә. Әр кездесуде әркім өзінше дамып келетін шығар, иә? Осал тұстарын жетілдіріп, дайындық жасап. Иә, әрбір соперникке дайындалып келеді, оның қыр-сырын жақсы біліп. Әрбір балуанның өзінің негізгі бір тәсілі болады, жиі қолданатын. Сізде қандай? Менде скален. Кішкене енді дзюдодан алыс адамдарға түсіндіріп өтсеңіз, қалай жасалатын әдіс? Тізерлеп отырып көтеру ма? Тізерлеп отырып, лақтыру. Екі бұттың ортасына тізерлеп отырып, лақтыру. Шерзод, осы дзюдо спортына алғашқа қадамдарыңызды 5 жасыңызда жасаған екенсіз, е? Қазір 20-дасыз. 15 жыл бойы осы бір спортта, осы салада еңбек етіп келесіз. Сізді кім баулады, кім қызықтырды бастапқыда осы спортқа? Менің өзімнің туған бауырым бар, үлкенгі ағам. Сол баяғыда қатысатын, сол мен алып келді салға 5 жастан. Өзі қадағалап, кішкентай кезде... Анаңыздың ба, әкеңіздің ба ағасы болып тұр ғой? Қай жақтан? Туған бауыр. Менің туған бауырым. Сізден кіші бауырыңыз? Үлкен. Ағаңыз? Ағам, үлкен ағам. Сол алып келіп, 5 жаста залға. Сонымен өзі қадағалап, өзі қарап, әлі күнге дейін қасымда. Тамаша. Ең жанашыр адам ғой, ағасы бардың. Жағасы бар, тынысы бардың, тынысы бар деп бекер айтылмаған. Біздің көрермендер Шерзодты көріп, ұлты кім екен, қазақша жақсы сөйлейді деп отырған шығар. Шерзод бізде анасы өзбек ұлтынан, әкеңіз қазақ, солай ғой. Оңтүстіктің тумасы, бүгінде Алматыда тұрады. Жалпы Шерзодтың өмірі қызық, айтам, 20 жасқа дейін әрбір қалада тұрған, интернатта болған, иә? Астана қаласында оқыған, Қажымұқан Мұңайтпасов атындағы интернатта. Интернат спортшы үшін не берет маңызды ма? Мына кейіннен өсіп келе жатқан балаларға қандай кеңес бересің? Иә, әрине, интернат деген екінші үй ғой. Сол жақта өсесің, дамисың, жаттығуға барасың, азында кешке тренировка жасайсың, сабағыңа барасың. Спорт саласын таңдағансың, мен ойлаймын, сол интернатқа, спорт школаға түсу керек деп. Жалпы осы Италиядағы әлем чемпионатында жастар арасында қола жүлде еншіңізге бұйырды, бірақ бұған дейін сіз талай жарыстарға қатысып, талай мәрте топ жардыңыз, жүлделі орындарға іліктіңіз. Қазақстан чемпионатын неше рет ұттыңыз? Мен жастар арасында Қазақстан чемпионатын 2 рет ұттым, жас өспірімдерден 3 рет ұттым. Чемпион болдыңыз? Иә, чемпион болдым. Алтын сол кезде. Ал енді халықаралық деңгейдегі жарыстарға келетін болсақ. Халықаралық жарыстарда Кубок Еуропада 3-ші орын алдым жастар арасында. Азия Кубогын ұттым. Жас өспірімдер арасында Азия чемпионатын 2 рет ұттым.
жетістік деген жетеді екен ғой сізде. Негізі биылғы жеңіс, жалпы биылғы жыл Шерзот сен үшін өте жауапты, маңызды, иә, себебі биыл өзі жастар 21 жасқа дейін деп айтып отырсың ғой. Енді сен 20-дасың қазір, 21-ге толасың жақында, қашан? Бір айдан соң. Бір айдан соң бітті. Яғни ересектер арасында күресу керек болады сосын. Иә, бұл белесті сен енді жабасың. Солай ғой. Иә, ересектер арасында өтеміз. Жаңа белес қой ол сен үшін, спортшы үшін. Енді ересектер арасында аға күреске дайынсың ба? Өзің жүрексініп кішкене бір толқу бар ма? Алғаса, иә, дайынмын. Бұйыртса, еңбек етеміз әлі де талай. Осы жетістікті алға қаса ересектер арасында алтын медаль айналдыру. Алла қаласа үшін барымыз саламыз. Осы жетістікке жеткенім бапкерлерімнің арқасында. Осы орайда бапкерлеріңіздің есімдерін айтып. Иә, алғашқы бапкерім Қонақұлов Бақтияр ағам. Өзімнің жеке бапкерім Ибрагим Вишагуров ағайым үлкен алғысымды білдіргім келеді. Және де менің бапкерім Ермек Иманбеков ағайым бар. Осы кісілердің арқасында жеңіске жетіп отырмын. Жеңісті жол жалғасын таба берсін, иә. Жастар арасында Қазақстан Республикасының аға жаттықтырушылары Мұханов Азамат пен Айбек Имашев ағайларымызға үлкен алғысымды білдіргім келеді. Осы кісілер тікелей эфирдің мүмкіндігін пайдалана отырып, сіздің бапкерлеріңізге жалпы осындай біздің болашақ чемпиондарды тәрбиелейтін жандарға алғыс айтқымыз келеді. Сәлем жолдаймыз. Иә, көптен көп рахмет сіздерге. Осы 60 килограмм салмақ дәрежесінде сіз белдесіп келесіз, иә, қазіргі уақытта. 60 келі деген кезде бірден дзюдо спорты дегенде еске түсетіні ол біздің Елдос Сметов бауырымыз, олимпиададан жүлде салған әлем чемпионы жалпы. Осы Елдос бауырымызбен сіз белдесіп көрдіңіз бе? Бозгілемге шықтыңыздар ма? Қалай болды? Жоқ, әлі. Сәтті түспеді ме? Енді өтіп жатыр ғой ересектерге. Енді өтіп жатыр. Жоқ, дегенмен енді жаттығу барысында бір кездесіп қалды деген. Жоқ, ондай болып кездесіп көрмеппіз. Жалпы, Шерзот, осы біздің Қазақстанда қай боксшының... Дзюдошы. Иә, боксшы деп бұл қоқ, да, ойымның бәрі шатасып кетті ғой. Спорт дегенде қыздар бәрі бізге ұқсас болып көрінеді ғой. Кім, қай дзюдошы саған, кімнің тактикасы, кімнің жаңағы өнері саған қатты ұнайды? Осыған ұқсағым келеді, осы менің жаңағы идеалым дегендей бар ма сондай жан? Иә, дзюдо дегенде Елдос ағамыз есімізге түседі ғой. Елдос бар, Елдостан бөлек. Ғұсман ағайымыз бар, Елдос Жұмаханов ағамыз бар. Сол кісілердің күресіне қарап, қызығып, солай өсіп келеміз. Сол кісілердің арқасынан, сол кісілердің ізінен жүріп келеміз. Ең қатты сол Елдос ағамыздың. Жақсы. Елдос Сметов мырзаға да онда ұлттық арнаның тікелей эфирінен сәлем. Бауырыңыз бен жолығыңыз, ақыл кеңесіңізді айтыңыз. Жалпы енді жаттығу барысы жайында айтып өтсеңіз, күнделікті жаттығуға қанша уақыттарыңызды арнайсыздар? Қалай өтеді? Жаттығу оқу жиынды жаттығуларында азында и кешкісін болады. Азында 2 сағат, кешке 2 сағаттық тренировка. Жылына бір рет таудың сборы болады, горный сбор дейді. Мысалы, 17 күндік сбор болады. Сонда барамыз, тауға кросс жүгіреміз. 40 минут, 50 минуттық кросстар болады. Качковый сборлар болады. Тас көтереміз. Жалпы, кросс жүгіру кезінде қанша километрді еңсереді спортшылар? Оны бір есептеп санайсыздар ма? Әлде тек қана уақытпен өлшейсіздер ма? Көбінесе уақытпен өлшенеді бізде. Уақытпен өлшейміз. 50 минут, жай кросстарда 1 сағат болады. Солай жүгіреміз. Енді бүгін бұл таңда бізді көріп отырған, өзіңнің соңынан еріп келе жатқан ұл-қыздарға, спортқа қадам басып жатқан жандарға үлгі болсын, мотивация болсын деп өзің шақырып отырмыз. Жеңісімен құттықтаймыз. Бапкерлеріңе, ата-анаңа рахмет. Қымбатты көрермен қауым, біздің студиямызда Италияда жастар арасында дзюдодан өткен жарыстан қола жүлде иеленген Шерзот Давлетов болатын. Көп рахмет. Тағы да жеңістермен күтеміз. Рахмет, Алла қаласа. Құрметті көрермен, Таңшолпанның Алматы студиясы осы тұстан бүгінгі эфирді қорытындылайды. Дегенмен біздің бағдарламамыз ары қарай Нұр Сұлтан қаласынан жалғасатын, ескеріңіздер. Қазір ұлттық арнаның эфирінде шағын ғана үзіліс. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Күндеріңізге сәттілік тілейміз. Дүйсенбіде жүздескенше аман болыңыздар.